16 жасқа толған балаларға арналған. Assalamu alaikum, ardaqta ağayın, qadırlı telekörürmen, Qızılorda telearnasında әдеттегідей ой таным сұхбат алаңы және оның жүргізушісі мен Елжас Әбілда. Біз бүгін отандық ғылымның даму динамикасы, жалпы ғылым саласына көрсетіліп жатқан қолдаулар төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Студиямыздың қонағы химия ғылымдарының кандидаты профессор Аппазов Нұрбол Орынбасарұлы. Нұреке, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Керемет. Жалпы енді әңгімемізді әлқисасын мынадан бастайықшы. Кез келген өркениетке ұмтылған, ізгілікке қол созған елді ғылым білімсіз елестету мүмкін емес. Қазір енді әлем жұрты осыған иланды, түсінді. Бүгін енді бір қазба байлық, ен байлық деп жүрген дүниелер белгілі бір уақытта түгесілетіні белгілі. Сол кезде осындай ақыл-ой еңбегінен озық шыққан азаматтардың ғылыми жетістіктеріне иек артатынымыз рас. Осы тұрғыдан алғанда қазір отандық ғылымның даму динамикасы қандай? Осыдан бастасақ. Рахмет. Өте орынды, жалпы ғылымға келетін болсақ, оның кез келген саланында қандай керемет не болса да, оң жағыда, теріс жағыда болып жатады да, бір кемшіліктер болып жатады. Сол себепті біз кемшіліктерді айтпасақ, онда біздің бір нәрсенің кез келген бағытын дамуы жаман айтпай жақсы жоқ дейді. Сол себепті 2011 жылы бізде ғылым туралы заң қабылданған болатын тұғын Қазақстанда. Оның көп оң жақтары да болды, бірақ әттеген-ай теріс жақтары да болды. Мысалға, бізде ғылымды қаржыландыру бойынша сол заңда нақты көрсетілген тұғын. Базалық қаржыландыру бойынша, мысалға, ғылым ұйым бар, ғалымдар жұмыс істейтін. Бірақ ғылымға қызмет ететінде тұлғалар бар ғой. Мысалға, бухгалтерсіз, юристсіз, басшысыз, оның орынбасарынсыз, жаңағы техникалық қызметкерсіз ол ғылыми зерттеу институты қызмет атқармайды. Сол себепті базалық қаржыландыру осы ғалымдарға қызмет көрсететін тұлғалармен және ғимараттар бар, соны ұстап тұруына жұмсалатын шығындары бар, сол шығындарын төлеуге. Ал ғалымдар негізі олар конкурстық негізде жобаға қатысады, жобаны ұтып алған кезде жұмыстар болады да, егер жобаны ұтып алмайтын болса, оның жұмыссыз, қаржысыз қалып қоятын жағдайлары болды. Енді ол негізі гранттық қаржыландыру және бағдарламалы нысаналы қаржыландыру бойынша конкурс негізде алатын болды. Ол 3 жылда ғана бір рет орындалатын тұғын. Содан енді бір ғалым бір жоба ұтып алатын болса 3 жыл бойы қаржыландыру болады да, а егер жобасы қалатын болса 3 жыл бойы қаржыландыру сықылып қоятын. Мүлдем жұмыссыз. 3 жыл уақыт далаға кетеді сөзбен. Далаға кетеді. Сондай кездер болды. Бірақ қазір соңғы жылдары өзіміздің президентіміздің бастамасымен ол конкурс жылда жарияланатын болды. Егер бір жыл қалып қойса, енді бір жылы жобасы жоқ, енді бір жыл күте тұруға болады. Содан кейін келесі жылы алып жобаны орындауға мүмкіндігі болады. Жалпы осы жүйе қаншалықты дұрыс, грант қаржыландырып өзін ұсынып барып ғалымға жағдай жасау деген әлемдік практикада осындай бар ма негізі? Ғалым адам деген негізі ол шыны керек қағазбастылықпен емес, өзінің лабораториясындағы жұмыспен айналысу керек секілді меніңше. Мен мысалы бір мысал келтірейін. Кеңес одағының кезінде шаштараз болды. Шаштараз мемлекеттік ұйым болды. Сол шаштараз жұрттың шашын алса да, алмаса да жалақы алады. Ол дұрыс па? Дұрыс емес. Ол қазіргі нарықтық заманда егер сен жақсы шаш алатын болсаң, саған адамдар келеді. Егер дұрыс алмайтын болса, адам келмейді. Демек сен жабыласың. Иә. Ғылымда да солай болу керек. Мысалға, кейбір ғалыммын деп кеудесін ұрғанмен, ол әрі қарай оның нәтижесі болмауы мүмкін. Немесе жұмысты мүлдем жасамай, мен ғылыми дәрежем бар, мен қолдаңдар деу мүмкін. Сол себепті ол әлемдік практикада бар, ғылыми жобамен айналысады, конкурстан өзінікін дәлелдеп шығатын болса, ол ғылыммен айналысады. А егер дәлелдей алмайтын болса, ғылыми дәрежесі бар адам, ол университетте жоғары оқу орындарында сабағын беріп жүре береді. Көрдіңіздер ма? Жалпы енді отандық ғалымдардың еңбегіне осы ешқандай шүбә келтірмейміз, бірақ енді ел арасында көп айтылатын дүние ғой, бізден ешқандай дүние шықпайды, ешқандай бір жаңашылдық жоқ деп. Бұл енді ғалымдардың қызметінің бір шалағайлығы ма, әлде соны қолдайтын бір жүйелі жоба жоқ па біздің елде? Естейміз енді сыр ғалымдары күріштің жаңа түрін ойлап тауыпты, күріштің қалдығын
жүзеге асыратын бір жоба ойлап тауыпты дейді да, сол күйінде қалып қойып жатады. Әрі қарай соның бір жалғасы болмай қалып жатады. Осын бір ақ қарасын айтып берсеңіз. Ақ қарасына келетін болсақ, жалпы ғылым іргелі және қолданбалы болып бөлінеді. Кейбіреулер қолданбалы жақты ойлайды да, іргелі ғылымды ойламайды. Мысалға, өсімдік жайлы айттыңыз жаңа, ауыл шаруашылығы жайлы. Мысалға, өсімдіктің бір ауруы болады. Оған қарсы бір пестицид бар, онымен күресетін. Енді пестицид дайын өнімді сатып алады, бірақ адаптация деген бар. Ол ауру, сол жағы ауру қоздырғыш бактерия, соған адаптацияланып та болашақта ол препарат әсер етпейді. Демек, біз жақсы препарат, жаңадан препарат шығаруымыз керек. Ал біз шетелден сатып ала беретін болсақ, біздің ақшамыз сыртқа кете береді деген сөз. Ал оны жасайтын іргелі ғылымның өкілдері. Іргелі ғылым жаңағы затты синтездеу керек, жаңа затты алу керек, оның механизмдерін зерттеу керек. Ал оның қолданбалы жағы ол ауыл шаруашылығы ғылымы, мысалы бір мысал ғана айтып отырмын. Демек, біз іргелі ғылымды ұмытып кетпеуіміз керек, қолданбалы ғылымды бірге бізде қазір қолданбалы бағыт қана жақсы дамып келе жатыр ғой сонда, ол да қате ұғым, иә. Бізде қолданбалы да керемет дамыған жоқ. Неге? Өйткені ғылымға қаржыландыру біздің ішкі жалпы өнімнің бар болғаны 0.1% шамасында. Ал кез келген өркениетті дамыған, алтыға қарыштап дамып бара жатқан елдерге келетін болсақ, ол ғылымға бөлінетін қаржы ішкі жалпы өнімнің 4%-на дейін жетеді. Енді қазақшалап айтқанда, итке тастаған сүйек дейді ғой, бүкіл етін жеп қойып саған ғылымға остаточный принцип деген орыста сөз бар ғой. Сондай немен принциппен ғылымға қаржы бөлініп келді. Енді қазіргі таңда ғылымға қаржыландыруды 1%-ға дейін жоғарылату бойынша ұсыныстар айтылып жатыр, бірақ әлі ол деңгейге жеткен жоқ. Сол деңгейге жеткен кезде бізде оң өзгерістер болуы мүмкін деп есептеймін. Демек, барлығы қаржыландыру тетігіне байланысты ғой, иә? Қаржыландыру тетігіне де байланысты, бірақ қаржыландыру беріп қана отырмай, талапта болу керек та. Енді ол талап бойынша әңгіме айтатын болсақ, ол бөлек дүниелер. Мысалға, қазіргі мәселен, қандай талаптар қою керек? Мысалға, ғалым деген ол қалай дәлелденеді? Оның принциптері қалай? Мен мысалы, ғалымның ғылыми дәрежем бар, ғалымын деп адамдар бар, бірақ оның шынайы келген кезде ол ғылыммен айналысып жүрмеуі де мүмкін. Сол себепті оның принциптері қазіргі таңда әлемдік Web of Science және Scopus деген базалар бар. Ол сол базаларда арнайы ғылыми басылымдар бар. Сол ғылыми басылымдарға өзінің жасап шыққан жаңалығын жариялай алатын адам болса, оны шынайы ғалым деп айта аламыз. Ал егер жарияламайтын болса, кеудесін ұрып жүрген болса, мен ғалымын деп. Демек, ол кешіріңіз, сіз ғылымда ешқандай өзіңіздің орныңыз жоқ. Әлемдік ғылыми аренада бәсекелестікпен өзіңнің еңбегін дәлелдей алсаң, сен онда жоғары деңгейдегі ғалымсың. Ал егер дәлелдей алмасаң, сенің енді ғылымдығың енді осы енді тырнақшаның ішінде псевдо ғалымдар мен нақты енді ғылыммен айналысып жүрген ғалымдарды айтып жатырсыз ғой. Өңірде осы химия саласында тыңнан түрен салып алғашқы ғылыми атақ қорғаған мамансыз, лабораториялық еңбектеріңізді де білеміз. Сізден кейін осы салада бір еңбек еткен жастарды айта аласыз ба? Иә. Қазіргі таңда бізде көптеген жастар әсіресе химия ғылымы бойынша жақсы дамып келе жатыр. Олда да инфраструктураға байланысты да. Егер бізде химиядан инфрақұрылым болмаса, біз ештеме жасай алмас едік. Мысалға, гектарлап жер беріп қойып, қолына күрек беріп, ма күріш ектеп жіберетін болса, тұқым болмаса. Иә. Тұқым керек оған, жақсы тұқым керек, жақсы техника керек, жер жыртатын басқа деген сияқты. Иә. Бізде осы химия саласы бойынша жақсы инфрақұрылым бар, инженерлік бейіндегі зертхана. Сода жұмыс істеу алудың арқасында біз химия ғылымын әжептәуір бір талай деңгейге өсірдік. Мысалға, Қазақстан бойынша біз химия саласы бойынша үздік ондықтың ішіндеміз. Бұрыннан қалыптасқан үлкен мектептер бар ма? Біз солардың құрамына кіре алдық. Әлемдік деңгейде, бүкіл әлемдік деңгейде, үздік жаңа 80-тіктің ішіне кіре аламыз. Демек, біздің инфраструктураның болуының арқасында осы дамып келе жатыр. Енді жаңа айтып отырсыз ғой жастар деп. Иә, жастар қазіргі таңда жақсы дамып келе жатыр. Енді ауыз толтырып айта алатын шәкірттерім де бар менің. Ол мысалы Ақылбеков Нұрғали жақында PhD қорғаған және Рахымжан Тұрманов деген бар. Тағы да басқа жастарымыз бар осы салада өзінің үлестерін қосып келе жатқан. Сол себепті біздегі алдағы уақытта химия ғылымы қарыштап дамиды деген сенімдеміз. Осы жаңа атап өткен жастардың бір тырнақалды жобаларын айта аласыз ба? Қазір әлемдік өркениетке осы азаматтың осындай жобасы керек ақ деп айтатын. Иә. Лабораторияда қалып қойған жобалар бар ма? Практикалық тұрғыда жүзеге аспаған. Мысалға, жаңағы бір шәкіртімді айттым ғой, бұл жерде азот құрамды органикалық қосылыстарды синтездеумен айналысқан, мысалы Ақылбеков Нұрғали. Сол бағытта біз мынау ауыл шаруашылық министрлігінің бағдарламалық нысаналы қаржыландыру бойынша күріш
ғылыми зерттеу институтынан жоба алғанбыз. Сол жобаның аясында сол жаңағы шәкіртімнен алған заттары, бензофураксан платформасындағы заттар ғой, солар мынау өсімдіктің ауруларына қарсы жоғары белсенділік көрсетті. Бактериялық аурулар бар, жаңа саңырауқұлақ аурулары бар, соларға қарсы өзінің белсенділігін көрсетті. Демек алдағы уақытта қаржыландыру болатын болса, пайдалануға болады. Біз қазір тек қана іргелі зерттеуін бітіріп, қолданбалының ең бастапқы сатысын бітірдік, ал оны препаратқа дейін жеткізу үлкен қаржыны, үлкен еңбекті қажет етеді. Егер ол нәрсе болатса, біз өндіріске дейін шығаруға мүмкіндігіміз бар. Өндіріске дейін шығаруға қазір енді жаңа өзіңіз атап өттіңіз ғой, жаңадан заң жобасы әзірленіп жатыр. Сол заң жобасында осы лабораторияда жатқан дүниені өндіріске дейін апаратын тетік қаралады деп ойлайсыз ба? Иә, қаралады. Ол бұрында да қаралған. Бірақ оның да өзінің бір минустары болды. Мен айтайын, жаңа айттым ғой, грант қаржыландыру ол ең бастапқы идея бар, соны іске асыру үшін. Бағдарламалы нысаналы қаржыландыру ол бірнеше жаңа мультидисциплинарлы дейді ғой, мысалы тек қана химик өзінің жұмысымен бір деңгейге жете алмайды, тек қана биолог дегендей солар бәрі біріге отырып бір үлкен деңгейге жетеді. Мысалы бір препарат шығаратын болса, ауыл шаруашылық биолог тағы да басқа мамандармен қосылып өзінің үлесін қосады, физиктермен қосылып отырып, мысалы физиктер құрамын зерттеп береді, биологиялық ғылымдардың ана биологиялық белсенділігін зертханада анықтайды, ауыл шаруашылығы жаңағыдай далалық жағдайда зерттеп береді дегендей, сөйтіп одан кейінгі саты ғылымда ғылымның жетістіктерін коммерцияландыру жобалары бар. Өндіріске енгізу. Өндіріске енгізу. Ол біздің практикада бар. Қызылордада. Бар ма негізі өндіріске енгізу? Мен өзім жетекшілік кезінде жетекшілігімен ондай болған. Біздің практикамызда бар. Ол жаңа мұнай қалдықтарын өңдеу бойынша. Мұнай шламы, иә? Мұнай шламы, иә. Мен жаңаға неге келейік, қаржыландыруға келейік. Коммерцияландыру жобасы ол біздің ұлттық оператор ғылым қоры акционерлік қоғамы болып табылады. Бұның да бір минусы бар. Мен осы екі күн бұрын президент жанындағы ұлттық ғылым академиясының жиынында осы жаңа заң қабылданады деп жатыр, ғылым және технологиялық саясат бойынша өзінің ұсынысымды айтқан болатынтұғым. Мынау коммерцияландыру бойынша былай да, жоба ұтып аласың, ұтып алсаң егер өте үлкен жаңағыдай бәсекелестікте ұтып алғаннан кейін қаржыландыру алсаң, оның 20% ұтып алған жобаның қаржысының 20% корпоративті табыс салығы ретінде алып қояды. Бір қолмен береді, екінші қолмен алып қояды. Енді ол үлкен қаражат қой, 20% деген. Енді мен ұсынысым осыны алмайтын болса, егер мемлекеттен бір салықты преференция жасап, онда ғалымдардың алаңсыз өзінің еңбектерін өндіріске енгізуге үлкен мүмкіндіктер болар еді деп ойлаймын. Енді жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, мұнай саласында мұнай шламы, білімші антисептиктегі жобаңыз бар. Енді қазір өңірдегі ең өзекті мәселе мынау ауыл шаруашылығы саласында судың тапшылығы. Енді бірнеше жылдың жүзі болды, енді күріштен бас тартсақ дегенде ұсыныстар айтылып жатыр. Осы ретте осы саламен бір тығыз байланыс орнатып жаңашыл жобаларды жүзеге асыру ойда жоқ па? Ойда бар. Суды аз қажет ететін дақыл түрлері ме, әлде басқа бір технологиялық тұрғыда? Ойда бар. Жалпы біздің Сыр өңіріне келетін болса, біздің жер шөлейтті, жаңағыдай суы аз, тұзды аймақ қой. Қарап отыратын болсақ, бізде ешқандай өңделмеген жерге барып қарасаңыз, тек қана галофиттер өседі. Галофиттер дегеніміз тұзды шөлге төзімді өсімдіктер. Мысалы жантақ, шусан, сексеуіл, жаңағы шеңгел деген сияқты өсімдіктер ғана өседі. Ал мынау мәдени өсімдіктер қанша тұқым тастасаң да өзінен өзі өспейді. Демек біз жерді өңдеуіміз керек, тұзды азайтуымыз керек, басқа да жұмыстар жүргізуіміз керек. Сол себепті біздің жерде күріштің таңдалғанда бекерден бекер емес. Өндірістік масштабта басқа дақылды гектарлап, пәленбай мыңдаған гектарлап өсіру біздің жағдайда өте қиын. Жерді үлкен өңдеулерді қажет етеді, үлкен қаржыны салуды қажет етеді. Сол бағытта біздің бағытта да өзіміздің зерттеулеріміз бар, жүргізіп жатқан. Ол жерге ылғалдылығын сақтайтын, тұздылығын төмендететін біздің өзіміздің жасап шыққан жақсы затымыз ол биочар деген зат, террапрета деген органикалық тыңайтқыш. Осыларды біз өндіріске енгізетін болсақ, ол жаңа жердің тұздылығын төмендетіп, басқа дақылдарды да осы жерде өсіріп алуға мүмкіндіктер бар. Енді жаңа мен басқа дақылды өсірудің қиындығын айтайын. Күріш неге кетті? Күріш суда тұрады, су бүкіл тұзды төменгі қабаттарын алып кетеді да, содан кейін ол тұз көтерілемін дегенше арасында күріштің егістігінде басқа дақылдарды еге алады. Негізінен бізде жоңышқа, иә? 2-3 жылдан кейін ол жоңышқаның өсуі қиындайды. Сосын барып та қайтадан жерді сумен жуу керек, сумен жуған кезде ол тұзбен қоса жердің құнарын да алып кетеді. Бұл жүйе жалпы анау кеңестік кезеңнен қалыптасқан методика ғой, ауыспалы егіс жүйесі деген. Осыны бір ауыстыратын кез келген жоқ па?
Я ауыстыруға болады ғой, бірақ үлкен қаржы салу қажет етеді. Енді мен ауыл шаруашылығы маманы емеспін, бірақ химик ретінде кез келген жаңағы сорланған, тұзданған, деградацияға ұшырған топырақты қалпына келтіріп, егістікті дамытып атқан нелер бар, мемлекеттер бар. Мысалы, оған жарқын мысал Израиль. Израиль тастақты жері. Иә, сондай жерлерде осындай өсімдік өсіріп, ауыл шаруашылығынан үлкен өнімдер алып отыр. Сол бағытта ғылыми қамтымды технологияларды енгізу арқылы күріштен басқа дақылдарға көшуге болады. Жаңа мен айттым ғой, барлығы да инфраструктураны қажет етеді. Бізде дым жоқ, қолыңа бір күрек беріп, давай күріштен басқа дақылға көш деп аяқ астынан айту ол өте күрделі, мүлдем орындалмайтын дүние. Сол себепті үлкен қаржыландыру бөліп, мемлекеттен болмаса бір инвесторлардан қолдау болып, сол басқа дақылдарға көшу тетіктерін қарастырса, ол бағытта жұмыстарды жүргізуге болады. Енді жаңадан заң жобасы әзірленіп жатыр ғой, енді көп спектеліп, нақты ғалымдардың ұсынысы ескеріледі деген ойдамыз. Осы ретте енді осы ғылым саласынан бір шама жылдан бері еңбек етіп жүрсіз. Қай елдің осындай тәжірибесін ұсынар едіңіз? Израиль деп қалдыңыз. Қай елдің методикасы бізге келеді? Жалпы, мен көп елдердің ғылыми саясатымен танысып қызығам. Жалпы, біз ең дамыған елдерге қаруымыз керек та. Мысалы, Европа елдеріне. Мен қазір европалық қаржыландыру бойынша жобалармен де айналысып отырмын. Америка Құрама Штаттары, Канада, Израиль, Оңтүстік Корея, Жапония елдерінің барлығынан біз солардың тәжірибесін өзімізге мейлінше сіңіруіміз керек. Мысалға, тағы да бір мысалды айтайын, біз телефонды пайдаланамыз. Телефонды пайдаланамыз, ол телефонға кеткен шикізатты қарайтын болсақ, бір 1000 теңгенің ғана шикізаты. Бізден сол металдарды бір 1000 теңгеге ғана алады, металды жаңағы мұнайымызды, газымызды 1000 теңгеге ғана алады да, бізге қайтып келген кезде жаңағы ең мықты телефондар 1000000 теңгеге дейін барады. Үстіндегі табысын көрдіңіз бе? Бірнеше мыңдаған несе. Бұл жерде ғалымдардың еңбегінің нәтижесі, инновацияның арқасында оларда ол шикізат жоқ, бірақ бізден кеткен бір теңгеге кеткен нәрсе бізге мыңдаған теңге болып қайтып келіп отырды. Сол себепті бізде де оның алдында болуымыз үшін біз ғылым және технологиялық саясатты алға қоюымыз керек. Сол кезде ғана біз көштің алдына шығамыз. Қазір біз артында жүгіріп жүрдік. Кейбіреулерде мынандай идея болады. Біз қайтеміз, іргелі ғылымға қаржы бөліп қайтеміз, тек қана қолданбалымен айналысайық дейді да. Жоқ, олда да болмайды. Өйткені іргелі зерттеулермен ғалымдар басқа елдер бөлісе бермейді. Сол себепті бірінші технологиясын шығарып алып, бізге сатқаннан кейін, біз танысқаннан кейін барып, ішімен ғана соны жетілдіре аламыз да. Қабатта болу керек. Мысалға, енді іргелі зерттеуде көп қаржыны қажет етеді ғой, мысалға. Әлемнің алдындағы Америка, мысалы, Сатурн зерттеуге, күн жүйесін зерттеуге, олардың бәрін қарайтын болсаңыз, бәрі іргелі зерттеулер. Қазір сізге бір тиын пайда беріп отқан жоқ. Болашақтың еншісінде. Болашақтың еншісінде. Мысалы, Франция мен Швейцарияның шекарасында үлкен адронды коллайдер жұмыс істеп тұр. Субатомарлы бөлшектерді зерттеп отыр. Ол қазір бір тиын пайда беріп отқан жоқ. Көрдіңіз бе? Міне, іргелі ғылым қандай? Ол алдағы уақытта энергетика саласында, басқа да медицина саласында үлкен жетістіктерін беруі мүмкін. Бізде Қазақстан Республикасының жаңа ғылым туралы заңында, ғылымды қаржыландыруда ұлт қауіпсіздігі бағытындағы зерттеулер ол жарияланбайды. Ол ішкі неде қана қалады. Ішкі ортада ғана оны қарайтын арнайы ұлттық ғылыми кеңес бар. Мен де өзім ұлттық ғылыми кеңестің мүшесімін. Мен енді табиғи ресурстар тиімді пайдалану бағыты бойынша. Ана бойынша өзінің несі бар, олар қарайды. Оның бәрі секретно құпия түрде мемлекеттің қауіпсіздігі бойынша зерттеулер жүргізіліп жатыр. Оның зерттеулер басқаларда да бар, олар бөліспейді. Біздің елде осы ғылымның құпиялығы өз дәрігейінде сақталып отыр деп айта аламыз ба? Мәселен, мысалы, жаңағы мен жер қойнауындағы бір қазба байлықтың бір жобасын жүзеге асырдым, мен ғалыммын. Соны шетелге өзім сата аламын ба? Иә, сата аласыз. Мысалы, бір мемлекет тарапынан тосқауыл қойыла ма? Жоқ, қойылмайды. Мысалға, сіз зерттеу жүргізіп, оның нәтижесі әлемдік деңгейде қызығушылық туындырса, ол мемлекетке плюс қой. Мемлекетке қаржы түседі. Оның құрамында бір ұлттық құпиялық аспектілер болса? Ұлттық құпиялық болса, ол жаңа айттым ғой. Арнайы ұлттық құпиялық болса, ол мемлекеттен құпия түрде ғана іске асады. Оның сіз ешқандай нәтижесін жария алмайсыз. Мен ондай зерттеумен айналысқан емеспін. Менікі бәрі ашық. Ашық болса, бүкіл әлем танысатын болса, мен бүкіл әлемде жүргізіліп отқан зерттеулермен танысып, сөйтіп соларды жетілдіріп, өзімнің нәтижемді әрі қарай жариялап жіберемін. Ол жаңа енді уақытымыз тығыз болғаннан кейін тез-тез бәрін үлгеріп қалуға тырысып жатырмыз. Ғалым күнде келе бермейді. Соңғы сауалдарымды қойып үлгерейін. Жаңа айтып жатсыз ғой, шетелдік жобалармен де айналысамын деп жатсыз. Жалпы шетелдік ұйымдардың осылай
bizge karşı bölüğüne olarda keletin tiyimdilik kanday? Sizin jobanızı ar qaray ilip alıp kete ma? Elde tek sol güyünde kaladı ma? Kağız güyünde? Olup kişilerge tiyetin paydası kanday degen soru koy. Bizde men misalga özüm kezinde жоғары оқу орнын үздік оқытушы деген грант ұтып алып, сонымен Португалияға барған. Сол жерде Португалия ғалымдарымен кездесіп, семинар өткізіп, өзімде қандай зерттеулер бар, оларда қандай зерттеулер бар, сонымен таныса отырып бір нүктеге келгенбіз. Содан бірігіп жоба бердік. Жоба мысалға жағы нейродегенеративті аурулар бар, Паркинсон және Альцгеймер. Сол ауруларды емдейтін негізгі әсер етуші затты алу. Мен химик ретінде айттым, мен осындай синтездей аласым, я синтездей аламын, лабораторияда қазір синтездеп, біздің синтездеп алған қосылыстар Нидерландының, Португалияның, Ұлыбританияның зертханаларында жаңағы биологиялық сынамалардан, нейробиологтар биологиялық сынамалардан өтіп жатыр. А егер ол жақсы нәтиже беретін болса, осы аурулар қазірге дейін емі жоқ, тек қана симптоматикалық қана жаңа ауруды басатын, мысалы парацетамолды білесіз, температураңыз көтеріп тұрса, ішесіз, температураңыз түседі, бірақ ауруыңыз емделмейді. Я антибиотик оны емдейді. Сол сияқты біздікі симптоматикалық емес, сол ауруды тежеп тастайды. Негізін табу, иә? Негізін табу емес, сол аурудың дамуын тежетіп тастайтын, сондай тоқтатып тастайтын препарат жасау. Сол бағытта біз қазір жаңа заттар синтездеп алдық. Ол нанотехнологияның негіздеріне сүйенген, оны ашық айта аламын. Мысалы, фулерен, фулеренол деген наноматериалдар бар. Соларды біз флавоноид деген биоқосылыстармен модификациялап, жаңағы ауруларды тудыратын қосылыс бар, биологты қосылыстар бар, ағуызды қосылыстар ағзада түзілетін, солардың түзілуін тоқтатып тастайды. Амилоидты фибрилдердің түзілуін тежеп тастайды да, сөйтіп ол аурудың әрі қарай дамуын тоқтатып тастайды. Сондай заттарды біз қазір синтездеп алып, олар жаңағы халықаралық деңгейде өзінің зерттеулерін жүргізіп, нәтижелерін көрсетіп жатыр. Амандық болса осы қазан айында мен Атлант мұхитындағы Мадайра аралында сол бойынша өзім есебімді беремін, соған барам, амандық болса, визамды алам. Практикалық өндіріске енді енгізілуі мүмкін ғой бұл жоба? Ол мүмкін, бірақ қазіргі таңда біз алған қаржыландыруымыз, жаңа оларда да бар ғой, бұл гранттық қаржыландыру, зерттеуге бөлінген қаржыландыру. А егер зерттеуіміз бәрі оң нәтиже берсе, оны әрі қарай коммерциаландыру бағытында бере аламыз. Өйткені тек қана зерттеудің жүргізудің өзі үлкен қаржыны, үлкен шығынды, үлкен ой еңбегін қажет етеді. Бірден оны барып не алдым өндіріске енгізе салу деген емес, оның бәрін, оның ағзаға кері әсері болуы мүмкін, оның кейін бір рак ауруларына туынды, басқа ауруды туындатып жіберуі мүмкін мысалы. Соның бәрі зерттелгеннен кейін барып әрі қарай оны коммерциаландыру бағытында беруге болады. Биыл отандық ғалымдардың ішінде IT саласының мамандарының экспорты 5 есеге өскен екен былтырғы жылмен салыстырғанда. Енді мамандардың айтуынша жыл соңына дейін 500 миллион долларға дейін осы өсет жетеді деген ақпар болжам бар. Енді бұл енді ой еңбегінің жемісі ғой. Басқа қай осы ғылымның қай саласында осындай ой еңбегін сатып табысқа кенеліп атқан сала бар деп айта аласыз? IT мамандардың жетістігін біліп отырмыз енді. Енді мен өзім білетін, енді химия болғасын химиктерді білемін ғой. Мен мысалға бір екі ғалымды білемін. Мысалы бір никотин қышқылын өндірудің бір технологиясын жасап шыққан химия ғылымдары институтында бір ғалым. Сол Швейцарияда өндіріске енген, Қытайда өндіріске енген. Сосын тағы да катализ институты бар Алматыда. Соның ғалымдарын жасап шыққан катализаторы Қытайда мұнай өңдеу зауытына енгізілген. Ондай айта берсек, қарасақ ондай нәтижелер көп қой. Сондай сияқты жетістіктер бар. Мен бірақ қаржылау мынанша миллион тапты деген оны білмеймін. Нұреке, бізге берілген уақыт таяған екен. Алдағы ғылыми ізденістеріңізге жетістік тілейміз. Шыңдалатын шәкірттеріңіз көп болсын. Құдай қаласа осы елдің ертеңі үшін еңбек етіп жүре беріңіз. Рахмет. Ардақты ағайын, ойтаным сұхбат алаңының кезекті шығарылымы осы тұстан тәмам. Ойтанымыз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы болсын.